құрметті достар ассалаумағалейкум видеоның астында қызыл кнопка бар подписаться деген басасыздар ма лайк басасыздар ма өтініш лайк бассаңыздар мен қатты қуанамын ал подписаться деген бассаңыз вообще бақытты болып кетемін достар пазл ав адикустар деген 2 үш жылда миллион подписчик жинайды ал мен деген 9 жылда 200 мың подписчик бола алмай жатырмын н то мың подписчик бар алмайады, Майынде де бір қолдап кетіңіздерші менде де қазақ баласымын ғой Менде қазақ блогермін маған да подписчик керек деген сияқты қызыл кнопка қиын емес қой басу достар так криштиану роналдуға гоа деген білесіздер ма туристический жер мен соны туристический жермен білем иә индия үндістанда иә штат гоа калангут деген қалада роналдуға памятник ә, салған иә міне министр өзі жастар бана футболға мән берсін деп бағағыдай футболды жаңа бағытқа көтеру үшін сондай сол үшін памятник салды міне роналду осылай болып так бірақ енді местный жительдер оған недовольн яғни потому что кешіріңіздер орысша не қосып португалияның индия индияның жері осы гоа деген штат ә, колониясы болған осы иния төрт жүз елу жылдан аса ойлап қараңыздаршы қанша ғасыр сондықтан португалдықтарды көп жақтырмайды сондықтан ә, жергілікті халық қарсы былай айтқанда так мінетөрт жүз елу килограмм дейді скандал болды дейді көп көптеген жаңалықтар айтып жатыр сіздер не айтасыздар комментарияға жазып кетіңіздер ия возмущается дейді себебі иә айттым ғой колоняд біреулер қолдайды біреулер қолдамайды иә енді мен жеке пікірім бізге енді бәрібір ғой қазақстанда енді бірақ шынында өзінің футболистіңді қойған дұрыс енді де жоқ болып тұр ғой байғұстың иә бірақ енді ө жаман ғой енді біреудің несі болғаннан кейін колониясы болғаннан кейін так роналдудың өзі білсе жақсы ол шет. біліп жүремінге жазыламыз иә өздерінде жұлдыздар бар мысалы самир найк бруно каутино дегендер өздерінің футболисттері бар баға айтыотқан айттым ғой жоқ болар деп бар міне так біліп жүремінге жазылыңыз лайк басыңыз не nee, айтасыздар сіздер осы жаңалық туралы иә м сіздің пікіріңіз яғни комментарияға осы видеоның астына жазып кетіңіз